Қазақстан латын графикасына көшуде. Қазірдің өзінде әліпби бекітілді, ал жазу ережелері дайындалып жатыр. Тіл мамандарының айтуынша, латын әліппиіне ауысу тек жаңа әріптерге көшуге ғана емес, кейбір сөздердің өзгеше айтылуына алып келеді. Бұны ұстаздар, студенттер, мектеп оқушылары мен қарапайым қазақстандықтарға үйретудің жеңіл жолы қандай? Жазылу мен айтылу ережелері. Қазір барлық республика бойынша өтіп жатқан арнайы лекцияларда талқыланып жатыр. Олардың арасында Қостанай облысы да бар. Бұл аудиторияда педагогикалық мамандықтардың студенттері жиналған, барлығы да жақын уақытта Қостанай облысының мектептерінде сабақ беретін болады. Олардың арасында Анель Садыбекова мен Бекзат Күзетбаев та бар. Екеуі де болашақтарына үлкен мақсат қойып отыр. Мен балаларды өзім үйренген бар нәрсеге үйретсем деймін. Бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін өз сыныбымды өсіргім келеді. Мен біріншіден балаларды жақсы көремін, екіншіден бастапқы білім мұғалімі. Бұл барлығын жасай және үйрете алатын жан жақты адам, дейді Қостанай педагогика колледжінің бірінші курс студенті Бекзат Күзетбаев. Научит все. Бүгін педагогикалық колледждің студенттері өз қатарластарымен бірге жаңа қазақ әліпбиін енгізу бойынша лекцияның қатысушылары атанды. Сонымен қатар жазу ережелері де талқыға салынды. Болашақ мұғалімдерді бұл үшін жайдан жай таңдаған жоқ. Себебі дәл осы азаматтар кішкентай қазақстандықтарға сөздердің жаңа жазылуын түсіндіретін болады. Біз латын әліпбиі және жаңа білім беру жүйесі туралы ақпарат аламыз әлеуметтік желілерде және сабақтарда. Бірақ бұндай семинарлар өте қажет. Бұл ақпараттан тағы да жақынырақ танысу үшін деп ойлаймын. Себебі біз жақын танысу арқылы ғана болашақта балаларды үйрете аламыз, дейді Қостанай педагогика колледжінің үшінші курс студенті Анель Садыбекова. Лишь ознакомившись с этой информацией, мы в будущем можем как-то основываясь на ней преподавать детям. Тіл мамандарының айтуынша, қазір қазақ тілі үшін өзгерісті кезең. Әліпби бекітілгенімен жазу ережелері әлі де жоқ. Оны қазір қоғамның талқылауына шығарып жатыр. Қазақ тіліндегі сөздердің жазылуы ғана емес, сонымен қатар латын әліпбиіне көшкендіктен кейбір сөздердің айтылуы да өзгереді екен. 20-шы ғасырдың басынан бастап тілде көптеген нәрсе өзгеріске ұшырады. Орыс тілі арқылы терминологиялық көрмен толықтырылды. Біз енді кейбір ережелерді артта қалдырамыз, ал кейбір сөздердің үлгілері алынатын болады. Яғни термин ағылшын тілінде жасалынса, ағылшынша айтылады. Халыққа қалай ыңғайлы болатынына байланысты таңдау жасау керек. Бұл жерде таңдау жасау тіл мамандарының емес, халықтың қолында, дейді Тіл қазына ұлттық ғылыми орталығының директоры Ербол Тілешев. Взяться образцы исконные, то есть тем выработался на английском языке, разработался теперь на английском, как звучит, как нам народу удобно, на, скажем, как раньше было на русском языке, и теперь на английском языке. Надо выбрать. Это уже лингвисты здесь уже без силы, здесь уже народ определяет. Айтпақшы, Қостанай тіл мамандарының тізіміндегі алғашқы өңір. Сабақтарды бұл жерде және облыстың кейбір аудандарында өткізіп, Қарағанды және Алматы облыстарына жол тартпақ. Әр өңірге бас сұғу жоспарда бар, ал қажетті нәтиже латын әліппенде сөздердің жазылуы әдісін түсіндіріп қана қоймай, жұртшылықтың алдындағы өзгеріс туралы ойын білу. Қостанайда Қостанай облысының 8-ші азаматтық форумы өтті. Онда облыстың үздік үкіметтік емес ұйымдары мен билік өкілдері қатысты. Олар бірлесе отырып, өңірде үкіметтік емес ұйымдардың көбеюі мен жұмысына кедергі келтіретін мәселелерді шешуге тырысты. Мәселен, олардың арасында қаржыландырудың жоқтығы да бар. Толығырақ қалдағы бейнематериалда. Бүгін Қостанай облысында 1001 үкіметтік емес ұйым бар. Олардың қазір 609-ы ғана жұмыс істеп отыр. Сол себепті 8-ші облыстық азаматтық форум қатысушыларының айтуынша, басты мақсат барлық үкіметтік емес ұйымдарды өмірге бейімді ету. Бірнеше себеп бойынша бұны жасау оңайға түспейін деп отыр. Қарабалық ауданының ардагерлер кеңесінің басшысы Сәния Кабулованың айтуынша, олар стандартты қаржыландырусыз жұмыс істеп жатыр. Алайда ардагерлер кеңесі осыған қарамастан қарт адамдар үшін түрлі іс-шаралар өткізуде. Біз қоғамдық ұйымбыз, бізде ешіпсіміз жоқ, қаражат жоқ. Біз бизнесмендерге ұйымдар кіреміз. Біреулер түсінеді, біреулер мүлдем түсінбейді. Бұл мәселелердің бірі. Біз грант алуға тырысып жатырмыз, осы жайлы ойлаудамыз, дейді Қарабалық ауданының ардагерлер кеңесінің басшысы Сәния Кабулова. Как-то помогают, как-то не очень, бывает всякое. Вот это вот, конечно, одна из проблем. Вы участвуете на получении гранта? Да. Да, мы пытались и пытаемся, вот опять, наверное, будем скоро думать об этом. Форумда билік басшылары мен үкіметтік емес ұйымдар айтқандай, шешілу қажет басты мақсаттар азаматтық қоғамның күшін біріктіруге байланысты, және бұл түрлі бағыт бойынша болуы қажет. Мәселен, мемлекеттік ұйымдармен байланыс саласында үкіметтік емес ұйымдарды қолдау және құқықтық тетіктер. Облыс әкімінің орынбасары Марат Шүндібаев: қоғамдық ұйымдар біріншіден мемлекет пен қоғамның арасындағы көпір болуы керек. Біз алдымен әлеуметтік тапсырысты қаржыландыру санын көбейткіміз келеді. 301 миллион теңгеге 240 жоба. Салыстыратын болсақ, екі еседен көпке өсірдік. 141-131 миллион теңге. Үкіметтік емес ұйымдар бойынша әкімшілер біреу немесе екеу еді. Қазір үшеу төртеу, дейді Қостанай облысы әкімінің орынбасары Марат Шүндібаев. Сумма финансирования увеличилась более чем в два раза. В 2016 году было 141 проект и сумма была 131 миллион теңге.
Увеличилось количество администраторов бюджетных программ. Если в 2016 году в районах было по 2-3 администратора, то в текущем году по 4-5. К примеру, в текущем году впервые государственный социальный заказ объявили отделы сельского хозяйства и предпринимательства. Форум аясында облыстың түрлі үкіметтік емес ұйымдарының өкілдері мәлімдемелер жасады. Олар өздерінің жұмыс тәжірибелерімен бөлісіп, мәселені шешу жолдарын ұсынды. Форум лауреаттарды жомарт жүрек сыйымен марапаттаумен аяқталды. Жыл меценаты болып Железнодорожный жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Максим Артемук танылды. Бұл жерде Қостанай облысының әкімінің және қоғамдық даму министрлігінің атындағы мақтау қағазын табыстау да өтті. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.